Бүгін бізде демалыс, Бурабайдамыз. Ал Бурабайда қайда келгенімізді қазір сіздерге тез-тез бір көрсетейін. Келіншегім демалысты бастап кетті. Біз осындай бір тамаша жерде орналастық. Мында достарымыз, арғы домикте біз. Әр домиктің қасында осындай мангальный зонасы бар. Бұл жақта үстел, шашлык дайындайтын осындай заттары, қалақ, имек темір, қазан ошақ. Қазір бұйырса, осында қуырдақ дайындаймыз және самаурын, самаурыннан шай ішеміз. Екі домикке бөлек бөлек осындай заттары қойылған, екі домикке ғана. Мына жақта ағаштары. Бұйырса, осыны жағып, кешкісін демаламыз. Есіктің алдында, үйге жетпей, бұлақтың суы сарқырап ағып жатыр, сылдырап. Мынандай кішкене өткел бар.